Алматыда апатты жағдайда деп танылған 32 қоқыс үйіндісі бар. Мұндай полигондарды заңсыз ұйымдастырғандарға 3 миллион теңге көлемінде айыппұл салынған. Мәліметті экология және қоршаған орта басқармасы ұсынып отыр. Қадағаланудан қалған қоқыстың жайы толығырақ тілші бейне материалында. Орны заңсыз болған мына үйінді Жетісу ауданының аумағында. Қоқыстың түр-түрі төгіліп жатқан аймақ негізі өнеркәсіптік нысан саналады. Бірақ жердің иесі учаскені қоқыс полигон ретінде жалға берген. Азаматқа аталған іс үшін бірнеше мәрте айыппұл салынса да әрекет қайталанып отыр. Тек Қазақстан ғарыш сапары геопортал арқылы алынған деректер ғана апатты үйіндіні анықтауға көмектесіпті. Они полностью еще не устранили. Қоқыс әлі толық тазартылған жоқ. Талай рет түсіндірдік, керекті шараны да қолдандық. Нәтиже осы, әлі соңына жеткен жоқ. Үйіндінің үздіксіз келетін орны осы жер. Контейнерлер мен апатты қоқыс аумағындағы заттың бәрі зауытқа жөнелтіліп, керекке жарайды. Одан соң сортталған қоқыс тиеліп, өңдеу компанияларына жіберіледі. Бұл көпшілік қолданатын синтетикалық бұйымның бәрі осы жерден шығады деген сөз. Бұл ретте айта кету керек, мамандар аталған жұмысқа қажетті техниканың Италиядан келетінін айтады. Орта Азиядағы ең үлкен осындай іске жүзеге асырылған кешен деп айтсақ болады. Негізгі бұл кешеннің өнімділігі, қуаттылығы 550 000 тоннадан астам қуаттылығы жылына осындай қуаттылық есептеледі. Қоқыстың көлемі үлкен болғанымен оның тек 15% ғана өңдеуге жарайды. Бұл көрсеткішті ұлғайту үшін мамандар қазір отын өндірісін қолға алуға ниетті. Егер жоба іске асса, жарамсыз қоқыстың саны 60%-ға дейін қысқармақ. Мадина Оқас, Дамир Анетов, Мирамис Абеков, Алматы телеарнасы.